Оның айтуынша 49 жастағы медбике Кумуска провизорлық стансында жұмыс істейді. Коронавирусқа шалдыққан адамдармен байланыста болғаннан кейін медбикеден бастапқыда 9 сәуір күні алынған зертханалық сынама теріс нәтиже көрсеткен. Алайда 12 сәуір күні тағы да сынама алынған кезде оның коронавируспен ауырғаны анықталып, науқас облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына жеке боксқа жатқызылады. Жағдайы қанағаттанарлық деңгейде, ем қабылдауда. Науқаспен жұмыс орнында тікелей қарым-қатынаста болған 7 адамнан сынама алынған. Оның 6-ынан ауру анықталған жоқ. Біреуінің қорытындысы енді белгілі болмақ. Сонымен медицина қызметкері тұрған құрылысшы шағын ауданындағы үйдің кіреберісіне карантин қойылып, науқастың пәтері мен сол маңға тиісті дезинфекция жұмыстары жүргізілген. Сонымен қатар күні бүгін провизорлық Кумуска стационарында карантин, ондағы барлық науқастар шығып кіруіне тыйым салынды. Күні бүгінгі жаңағы барлық қарым-қатынаста болған адамдардың 7 адам жаңа айтқан, олардың бәрі карантинде болады. Қалған смендегі адамдардың бәрін жаңағы негізі провизорлық госпитальда 3 сменде жұмыс істейді. 2 смендегі жұмыстың адамдарын бәрі тексеріліп жатыр. Оның сөзіне қарағанда, болжам бойынша аталған медицина қызметкері қорғаныс құралдарын дұрыс пайдаланбаған. Мұның бәрі бүгінгі таңда анықталуда. Науқастармен алдыңғы шепте жұмыс, медицина қызметкерлерімен қосымша нұсқау шарасы жүргізілді. Тұрғындардың да сақтықты ұмытпау керек. Медициналық маска және антисептик құралдарынсыз жүрмеуі тиіс. Адам көп жиналатын орындарға бармаған дұрыс. Мәселен, банк, қазпочта сынды орындарда ара қашықтықты сақтау керек. Естеріңізге сала кетеміз, облыста бүгінге дейін 9 науқас COVID-19 инфекциясын жұқтырған, ал 1 науқас аурудан айыққан. Еліміздегі жағдай бойынша күні бүгінге дейін 1000-ға жуық науқас аталмыш инфекцияның зардабын көруде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кектелернесі.